Латын Америка елдерінде толассыз жауған нөсерден 10 адам қаза тапты. Төтелеп жауған жауын соңы су тасқыны мен лай көшкіні ұласқан. Үйлерін тастап қауіпсіз жерге көшірілген халық саны 170 мыңнан асып түсіпті. Табиғат апатынан Бразилия, Парагвай, Аргентина мен Уругвай зардап шегіп отыр. Соның ішінде Парагвайдағы жағдай қиын болып тұр. Мұнда жуық арада жауынның беті қайтпаса 32 жыл бұрынғы оқиға қайталануы мүмкін деген қауіп бар. Ол кезде нөсер салдарынан Асунсьон қаласының Кимижайға жақын орналасқан ауданы су астына кеткен болатын.